Қазақстан мен Қырғызстан шекарасындағы күшейтілген бақылауға қатысты отандық көлік комитетінің өкілдері пікір білдірді. Мамандар келтірген деректерге сүйенсек, жыл басынан 60 мыңға жуық шетелдік автокөлік құралы тексерілді. Оның ішінде 2 мыңнан астам заңнама бұзушылықтың тең жартысы қырғызстандық тасымалдаушылардың үлесінде екені анықталды. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің нормаларына сәйкес, бүгінде ел аумағында көлік тасымалы талабын орындамай жүрген шетелдік жүргізушілердің қозғалысына шектеу қойылып отыр. Заңнама бұзушылық салдары жойылып, белгіленген айыппұл мөлшері төленген жағдайда ғана шектеу алынады, дейді көлік комитетінің ахуал орталығы басшысының міндетін атқарушы Қуаныш Ермұханов. Қырғызстан Республикасы мен Қазақстан Республикасының аралығында халықаралық қатынас туралы үкіметаралық келісім жасалған болатын. Бұл келісімге сәйкес осы каботаждық тасымалдауларға тыйым салынған. Негізгі себеп бұл Қазақстан Республикасының автомобильдер жолдары мен жүрігі арналған автокөлік құралдарының жол берілетін параметрлерінен, салмақтық параметрлерінен асу деректері болып табылады.